Соққанда жылына бір жеңіс күні, жаныңның жазылғандай кеңістігі, қарт солдат өз полкының туын ұстап, білдіртпей жалғыз аяқ кемістігін, алаңға шығушы еді таңғы шақта. Полктас бауырларын сан құшақтап, сүйісіп, амандасып болғаннан соң қасқайып тұрушы еді алғы сапта. Соңынан тізілетін жауынгерлер, отанның әр жерінен келген ерлер, кеудесінде жарқыраған ордендері бір кездері алып берген елге бедел. Бір кездері алып берген елге жеңіс, сабаздар бірте-бірте келмей тегіс. Жыл сайын сирек тартып бара жатты, сарқылып сабасындай бейнетеңіз. Кездесіп 9 май мейрамында, алысқан қарасаттар майданында, еске алып, ескі жорық асуларын, қанатын қарап жатты жайған туға. Ал бүгінше, ал бүгін өзге полк солдаттары қатарға тұрып жатты, аңдап бәрі, олар да түгел емес, сиреп қалған кешегі бір-бір үйдің шаңырақтары.